Алматыда синтетикалық есірткіні қолдап жасап, оны интернет арқылы сатқан екі күдікті ұсталды. Жасырын ірі зертхананың көзі жойылды. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің мәліметінше Алматы қаласы мен маңайында шамамен 16 келі альфа PVP кристалдану сатысындағы 15 келі есірткі, 5 тоннадан астам прекурсор мен зертханалық жабдық тәркіленген. Қолға түскен есірткі заттарының қара нарықтағы құны жарты миллиард теңгеден асады. Аталған фактіге байланысты тергеу басталды.